Ал энди жалпы кай кезде бирөөдүн кемчилигин айтууга болот деген кезде уламаларыбыз айтады. Уактыбыз болуп калды, анын баарын айтып отурууга убакыт жок, бирок негизги бир-эки маселесин айтып кетейик. Жалпы эгер бир адам адамдардын акысын жеүү менен таанылган болсо, мисалы базарда иштейтин бир адам бар. Адамдардан карыз алат, немесе бирге жумуш иштейик деп акча алат да, сонун менен адамдарды эмне кылады? Адамдарды тастап кетет, казыркы тил менен айтканда лактырып кетет. Сиз ал адам жайында айтсаңыз болот, пәленше карыз алса кайтармайды, онун менен жумуш истеспеңдер, эртең кыянат жасап кетеди деп адамдарды эскертүүгө болот. Ягъни бир адам зулумдугу менен таанылган болсо, мисалы алаяк, мошенник, onu айтатын болсаңыз, бул гайбат болмайт. Неге? Керсинче сиз адамдардын аксы желинбеу үчүн аракет этип жатсыз. Немесе эгер сизден насихат сурайтын болсо, мисалы көршиңиздин кызына бирөө куда түшүп келмекчи. Келип сизден сурайт. Пәленшенин кызына куда түшпөкчү эдик, кызы калай дейт. Бул жерде сиз эгер анын айыбын билетин болсоңуз, жасырып калууңузга болмайды. Көргенимди айтайын деп тек гана көргениңизди айтууңуз керек. Мисалы баганага кызы күндө түнгү саат 12'de 1'de бөтен машинадан баганагы жигиттер менен бирге келип, бөтен машинадан түшөт күндө. Мисалы. Бул жерде де албетте өзіңіздің ойыңыздағын айтуға болмайды. Мынадай деп ойлаймын, мынадай деп ойлаймын деп. Тек қана көрген нәрсеңізді айтуыңыз керек. Неге? Өйткені ол сізден келіп кеңес сұрап жатыр. Осыны келін етпекшімін. Немесе осыны өзіме жар етпекшімін. Соған лайық па, лайық емес пе деп сұрап жатыр. Сол жерде сол адамның өзіне ғана айтсаңыз болады. Сол адамның өзіне айтсаңыз болады. Және сондай-ақ уламаларымыз айтады, пәтуа сұраған кезде деді. Пәтуа сұраған кезде біреудің кемшілігін айтуға болады. Пәленше маған былай істеді, немесе мынандай деді, немесе мен жайында ғайбат сөз айтыпты, немесе мені алдады, не істесем болады деп келіп, ғұламадан пәтуа сұрайтын кезде айтуға болады. Абу Суфиан радиаллаху анхудың әйелі келіп, о Алланың елшісі, Абу Суфианның кішкене қолы қатты деді. Яғни сараңдау деді. Не істесем болады, маған мүлдем ақша бермейді деген кезде, өзіңе және балаңа жететін орнымен ал деді. Бұл жерде келіп оның кемшілігін айтып жатыр. Негізінде бұл ғайбат, егер сіз орынсыз айтатын болсаңыз, пәленше сараң десеңіз, қолы қатты, өткенде ақша сұрап едік, бермеді дейтін болсаңыз, оның өзі ғайбат. Бірақ пәтуа сұрау үшін айтуға болады деді ғұламаларымыз. Бірақ соның өзінде де негізінде егер бір адам былай істейтін болса, қалай болады деген секілді сөздермен жасырып айтқан дұрыс, сұраған дұрыс болады деді пәтуа сұраған кезде. Яғни жалпы адамның тілімен табатын күнәләрі өте көп, соның ішінде кең тарап кеткені осы өсек пен ғайбат, адамның өзіне қатысты болмаған нәрсемен айналысуы. Осы нәрселерден иншалла сақ болайық. Сол кезде иншалла ертең қияметте тіліміздің себебімен, жүзімізбен тозаққа құламаймыз. Алла субханаһу ва тағала бәрімізді тілдің кесапатынан сақтасын. Алла субханаһу ва тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля ант астағфирука ва атубу илайк.